Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. 4 класс, урок 45. Тема «Давайте Землю сохранять». Мы продолжаем изучение раздела «Окружающая среда». Тема «Давайте Землю сохранять». Сегодня на уроке ты будешь различать тексты рассуждения, составлять связанные сообщения или высказывания, составлять оценочные вопросы по содержанию текста. Задание номер 1. Перескажи. Мазмунын әңгімелеп бер. Как надо вести себя в лесу? Өзіңді орманда қалай ұстау керек? Если ты пошел в гости. Егер сен қонаққа барсаң. В гостях надо вести себя вежливо, чтобы не обижать хозяев. Қонаққа барғанда өзіңді сыпайы ұстау керек. Қожайындарды ренжітпес үшін. Но вот ты отправился на природу. Міне сен орманға, табиғатқа, қонаққа бардың. И в лесу, и в поле, и на лугу ты тоже в гостях. Орманда, далада, көгалда сен қонақтасың. В гостях у природы, у тех, кто здесь живет. Табиғаттың қонағысың. Және осында тұратындардың қонағысың. Здесь есть свои правила вежливости. Мұнда сыпайылық ережелері бар. Не ловите, не обижайте зверей. Аңдарды ауламаңдар, ренжітпеңдер. Не спасайте птенцов. Балапандарды құтқармаңдар. Родители найдут их сами. Ата-аналары оларды өздері тауып алады. Не шумите в лесу. Орманда шуламаңдар. Не жгите костер в лесу. Орманда алау жақпаңдар. Не бейте бутылки, не бросайте бумагу. Бөтелкелерді сындырмаңдар, қағаздарды тастамаңдар. Составь по тексту вопросы, которые начинаются со слов «почему», «зачем». Какие это будут вопросы, толстые или тонкие? Обрати внимание, как пишется «не» с глаголами. Почему нельзя ловить зверей? Почему нельзя спасать птенцов? Почему нельзя шуметь в лесу? Зачем разжигать костер в лесу? Зачем бить бутылки, бросать бумагу? Это толстые вопросы. «Не» с глаголами пишется раздельно. Например, в тексте «не ловите», «не обижайте», «не спасайте», «не шумите», «не жгите», «не бейте», «не бросайте». Задание номер 2. Соотнеси. Рассмотри картинки и соотнеси их с нужными словосочетаниями в предложениях. Что может сделать каждый человек, чтобы сохранить нашу природу? Суреттерді қара, оларды керекті сөз тіркестермен, сөйлемдермен байланыстыр. Помощь, көмек. Собирать мусор раздельно. Қоқысты бөлек жинау. Экономить воду и электроэнергию. Су мен электр энергиясын үнемдеу. Не бросать мусор на землю. Қоқысты жерге тастамау. Собирать и сдавать батарейки в специальные контейнеры. Батарейкаларды арнайы контейнерлерге жинап салу. Запиши эти советы в тетрадь. Бұл кеңестерді дәптеріңе жаз. Чтобы сохранить природу, каждый человек может собирать мусор раздельно. Экономить воду и электроэнергию. Не бросать мусор на землю. Собирать и сдавать батарейки в специальные контейнеры. Задание номер 3. Послушай и докажи. Тыңда және дәлелде. Мусор может принести большой вред природе. В жаркую солнечную погоду брошенный на землю осколок стекла может вызвать лесной пожар. Вот первый вред мусора. Вред второй. Мусор отнимает у растений и животных место для жизни. Здесь по цветку или кустику вырасти, но мешает куча мусора. Вред третий. Мусор губит красоту природы. Чем будут любоваться люди, которые придут после нас в лес? Переводим на казахский язык. Қазақ тіліне аударамыз. Қоқыс табиғатқа үлкен зиянын тигізеді. Жаздың ыстық күнінде жерге тасталған әйнектің сынығы орман өртін тудыруы мүмкін. Бұл қоқыстың бірінші зияны. Екінші зияны.
Қоқыс өсімдіктер мен жануарлардың өмір сүру орнын алады. Осы жерде гүл не бұта өсереді, бірақ қоқыс кедергі жасайды. Үшінші зияны. Қоқыс табиғат сұлулығын құртады. Бізден кейін орманға келетін адамдар неге сүйсінуі мүмкін? О чем говорится в тексте? Мәтінде не туралы айтылады? В тексте говорится о вреде мусора природе. Определи тип текста, докажи. Это текст рассуждения. Составь вопросы, требующие оценки ситуации по каждому пункту текста. Сұрақтар құрастыр. Что может вызвать осколок стекла? Какой вред наносит природе куча мусора? Как влияет мусор на красоту природы? Запомни и запиши. Есіңе сақтай және жазып ал. Осколок, осколок, стекло, стекло. Дополни, толықтыр. Вставь подходящие по смыслу слова предложения. О, она, вы, мы, я, мы. Мағынасы жағынан дұрыс келетін сөздерді сөйлемдерге қой. Сортируя мусор, вы сохраните леса. Қоқыстарды іріктеу арқылы сендер орманды сақтайсыңдар. Починив неисправный кран, вы сбережете воду. Бұзылған су кранын жөндеу арқылы сендер суды үнемдейсіңдер. Изучая природу, мы узнаем, как ее сберечь. Табиғатты зерттеу арқылы біз оны қалай сақтау керек екенін үйренеміз, білеміз. Охраняя растения, я берегу чистый воздух. Өсімдіктерді қорғау арқылы мен таза ауаны сақтаймын. К какой части речи относятся эти слова? Бұл сөздер қай сөз табына жатады? Выпиши их, оларды теріп жаз. Эти слова относятся к местоимениям. Бұл сөздер есімдік сөздер. Оларды теріп жазамыз. Вы, мы, я. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч. Спасибо за внимание.